Үйіңізге яқшылық эфирде Қараша Шеркеш өкімет телерадиокомпаниядың ноғай берлігі береміз соңғы хабарларды. Федерация Советінің делегациясы Қараша Шеркеш Республикасын ұйықлады. Ноғай әлімлер Ресейдің белгілі тарихшысы, ноғай тарихын тергеуші Вадим Винцерович Трипавловты ескереділер. Ставрополь крайының Нефтекум қала округының Новкус артезиан ауылында эстеліклі байрам озды. Федерация Советінің делегациясы регионлар палатасының председателінің бірінші орынбасары Андрей Яцкиннің жетекшілігімен Қараша Шеркеш Республикасын йоқлады. Ішші йоқлаудың барысында делегациялы регионымыздың басшысы мен жолаушылар ауыл хозяйства предприятиелерінде медицина мен туристілік объектілерінде болдылар. Түнеуінлерді сенаторлар Хамер предприятиесінде йоқладылар. Ол Россиядың құбыласында икон селекциялық ұрлық орталықларының бірі. Мұнда болдырлатаған ұрлықлар тыс құралдыларынан еш басқаланмайдылар. Бұнлерде ұрлықларды Ставрополь, Краснодар крайларында, Хабарты Балкар, Керу Осетия, Алания республикаларында, Поволжье ДМ регионымыздың етімсілі таралтыладылар. Россия регионының тыс қырал продукциясының кетуі мен аталық ұрлықларға керексіну сезімлі өскен. Сонымен байланыста ол хозяйства товар болдырушылардың керексінулерін ажетсізлеу мұратта производствады кеңейтпеге ниетленеділер. Ресейдің белгілі тарихшысы, ноғай тарихын тергеуші, тарих ілмілерінің докторы, Ресейдің Үлмі Академиясының тарих институтының ағза корреспонденті, Қараша Шеркеш Республикадың сыйлы үлмі құлықшысы Вадим Винцерович Трипавлов ноғай тарихны икон үлес кіргізген әлім. Бұын оның яшау йолы, Ресей, ноғай тарихында еткен үлмі ысақында ұлы сыйман ескереміз. Вадим Трипавлов қыралымызда икон үлміде ноғайдың тарихында ес еттірген әлімлердің бірі болған. Трипавловтың үлмі ісі емияшау елі өз әрекетіне аталығына алал қызмет қылудың үлгісі болған. 1988 жылдан алып әлім Ресейдің үлмі академиясының тарих институтында сілеп келген. Ол 460-тан артық үлмі баспалаулардың есі. Оның монографияларының темалары 13-ші өмірде Монгол империясының өкіметлік түзілісі, Ресейдің Ноғай ордасы мен байланыслары бойынша пасол кітабы, өз еркілі орда, 15-16 өмірлерде Ноғайлардың көшпелі империясы ембаленші өзге үлмі құлықлар. 2002 жылда Вадим Трипавлов Ноғай ордадың тарихы деген тема бойынша докторлық диссертациясын етімісілі яқлап, Ноғай халықтың ертедегі тарихы, Ноғай ордадың түзілуі ем оның Евразия халықларыман айқасулары ақында еңде манелі сұрауларды көтерген. 2002 жылда мына кітап Мескуде академияда дүния көрді. Бұл кітап шыққанда әлбетте әр бір ноғайда оқымаға сүйген ноғай сол кітапты сатып алып өзінің қолында тұрстып бірге секлер оны Мескуге барып қол жазып бер деп сөйтіп тілеп алғандар да бар еді. Біреу менде ноғай орданың книгасы бар десе ана біреу айтады менде автографым бар дейді. Соны өйтіп икон талас түсіп ноғайлар оқыдылар. Ноғай тарихының яшауында мынадай икон мәнелі кітап шыққан ол икон зат. Міне мына бірінші баспа кітап бар, үшінші баспа кітаптың икон басқалығы бар. Міне бірінші баспа кітап оның диссертациясын негізінде тұрады доктор. Доктор диссертацияда болады үш рецензент. Үшеуі де Қазаннан еді. 20 жыл озғанда оның ой аңлама, білімі, заты елден елға терелініп, кепленіп, үшінші шығармада, үшінші ере шыққанда, онда 300 страницадан артыққа көп материал берілген. На книгадың ясынан көп материал анда қосылған. Көп затылар түзілуін.
кобзатты басқа қараспан язған. Ем тарихты болған затларға басқа манеде берген, белгіде таққан. Сонын себеп, анауы кепленген, уже болымлығы болған әлімнің ісі үшінші шығарма. Сон үшін ноғай тарихты кәрлеген адам, сілег адам, тергейг адам, әлбетті сілемей керек Трипавловтың үшінші шығармасы мен 20-шы елда шыққан кітап бар. Вадим Винцерович Трипавлов ноғайлар 21-шы өмір, тарих, тіл, маданият әуелгіден келейікке деп аталынған қалқылар ары әлмі практикалық үш конференциядың бас қатынасушыларының бірісі болған. Олар 2014-ші, 2016-ші, 2019-ші елларда ұзғанылар. Ноғайдың әлмі тарихына кіріскен қосымы үшін 2014-ші елда бірінші конференцияда Вадим Трипавлов Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы үлмі әрекетшісі деген йоғар дәрежелі сауғаға тиісленген. Бұ медальді ол Бек Баға әм ісі көрген. Елбетте икон йойым, ұлы йойым, Бек суық хабар бізім халқымызға да тек бір ноғай үлмесіне тұл, ноғай тарих үлмесіне деп айтпаймыз. Салай үлміге, салай халққа икон йойым, Бек суық хабар. Неге десең, ноғайдың тарихы ақында айтылақ зат көп. Ноғайдың тарихы Ресейдің үлімісінің қалыбында бір басқаша көрсетіледі. Сонды өлшемде әлімлер, ісілеселер үлмеде. Вадим Винцерович Трипавловтың өлшеміндегі әлімлер ісілесе, біздің тарихымыз басқа өлшемде көрінеді. Біз созатты бек бағал айтанық, біз олны әлімді бек сыйл айтанық, ноғай әлімлермен айырым бір қатынасыларды тұтатан еді ол, созатты бағал айтан еді ол да біздей болып. Ені сөйтіп көп еллар бойынша ісілеп, бірге ісілеп келедірғанымызда, міне созат үзді. Кенеде оның бізім үлміге, ноғай үлмісіне еткен қосымы ақында бір ауыз сөзбен айтып та еште қиын болар айтпаға. Әлімлер, тарихшылер айтқан боларлар. Мен өзім беттен айтақ болатаным, Вадим Винцерович ноғай ямағатшылығымын да айқасылары тар еді, берк еді. Неге десең, бізім 2014-ші елда ноғайлар 21-ші өмір тарих, тіл, маданият деп атаған икон халық аралық үлмі практикалық конференциямызды ұйғынлаған заманда ол еңде сыйлы, еңде төр орынды алған қонақ әлімлеріміздің бірісі болды. Тарих секциясын өзі үргісті. Бізім 2-ші конференциямызға да 2016-ші елда 3-ші конференциямыз 2019-шы елда бізім республикада 3 конференцияда өтті. Үшеуінде де ең белсенді қатынасушы, ең сыйлы төрді орындалып тұрған қонақ әлімлеріміздің бірісі ол еді. Ноғайлар 21-ші өмір, тарих, тіл, маданият әуелгіден келейікке деген үлмі практикалық конференцияда ноғайдың тарихы ман, әуелгісі мен маданияты ман, адабияты ман қаршеккен Ресейдің ем оның тысынан келген әлімлер қиынлы өмірді өткен ноғайдың тарих сандығын ашып, оның бұрынғысы, этнологиясы, лингвистикасы, адабияты, халқа ауызлама яратушылығы, өнершілігі, политологиясы, социологиясы, экономикасы ақында үлмі құлықларымын таныстырадылар. Сондай әлде біз журналистлер эксклюзивлі хабарларды көлем язып қалдырма шалсамыз. Бірінші конференция ұйғынланатан заманда амалмын пайдаланып, біз Вадим Трипавловты айрым шақырып, қызықсынатан сорауларымызды бердік. Ноғайларды импер этносларының бірі деп айтпа боласыз ба деген сорауға ол бұлай жауап берді.
У нагайцев был имперский период, да, они создали по-настоящему великую державу в Средневековье, Ногайскую Орду, с ней считались все соседи, было такое время, когда никто не рисковал с ней ссориться, все мечтали заполучить союзницы Ногайскую Орду, но потом, как это часто бывает, в результате разногласий в среде элиты государство начало слабеть и распалось. Вадим Трипавлов зегенлі, терен ойлы, білімі артық аврайы икон болған әліп еді. Ілімі құлығыман біргесіне ол административлі істі оқытушылық әрекетті үргісткен. Ноғайлар үшін Трипавлов көп еткен. Оның Ноғай ордадың тарихы деген монографиясы көплеген әлімлер оқушылар үшін бағалы кітап. Рабет Кокова, Мұхамед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Байылдың Кокок айының 14-інде Черкес қаласының маданият үйінде ертенікті 10 сааттен үйлі ауа 15 саатке дейін вакансиялар ярмалығының регионлық шерігі озяқ. Ар елда да ұзатаған амаллама сөзсізде құлық берушілер мен құлық үзлеушілер білімлендіру отанларыман абитуриентлер арасында алдыда пайдалы байланасуға икон қалдау болдық. Властем құлық беру орталығының елшілері журналистлерге вакансиялар ярмалығы ақында хабарладылар. Рустам Кукаев Ноғай район советін басшылай тағаны 4 жыл озды. Сол заманның ішінде қайратлы ердесіміз советтің депутатларыман Ноғай район адемлерінің яшауын игілендіру бойынша көп манелі құлықларды бажарған. Онман бірге журналист Асан Найманов хабарласты. Салам алейкум, Рустам Эдуардович, күн яхшы болсын. Мені өзіңіздің яшау елуңыз ақында қайырды туғасызды, сосы сорыңыр келектен алдың қайырды сілеп басылағаныңыз ақында айтсаңыз екен. Мен Еркен шақырды туғамын. О заманда Ставропольский краяға кіретәнік, сөлі Карачао-Черкесский республикада. Сөйті болған. Мұнда туғамын, мұнда өскемін, мұнда оқығамын. Соңысы үші образованияды Саратовтағымын. И соңысы прокуратурада да қолы отып, мұнда көштім ұжы. 19 елінде адамлермен сайланып мұнда шыққамын. Рустам Эдуардович, мұнда 4 елдің бойында сіз сайланғылы бек көп құлқылар етілді Машалай Ноғай районында. Сізді сөз атлар тақтында айтсаңыз әкеміні депутатлар ма қайдай құлқылар бардырасты, ауыл басшылар ма қайдай әлде байланыс тұтасы? 17 депутат боламыз, Салай ара 4 елдің ішінде көп зат етілінген. Бек көп зат етілінген. Неден касаться это внедрение мында әкесе екен инвестицияларды Ноғай районының развитие экономическое развитие болсын деп көп зат етілген. Форумларға да барамыз, Санкт-Петербургте барамыз, басқа мемлекеттерге де қосылсамыз. Көп зат етілген специальная военная операцияға балаларға ЛНР-дің республика команды қосылсып, балаларға книгаларды ебергенбіз, кітапларды. Сказки народов Карачао-Черкесской республики. Ноғай сказкаларда бар. Ноғайшада язылған, оршада переводпанда язылған. Бек көп благодарить етілер бізден СКФ-дан, ЮФО-дан құрмен еберілгенмін. Санкт-Петербургке, Ленинградский областтан. И сона сеу рейтингімізді бек отырдық. Местный самоуправление, да, анда салайзатларда сөйленген, салайзатыда айтылған, мен де сөзімді айттым, депутатларда айтылар, Госдумадың депутатлары бірге выступать еткеміз. Слушатель болып барға еппіз, темамы барғамыз. Развитие здорового общества, здорового общества и экономики местных муниципальных районов. Сонди тема Мамарамс. А он да, а если регион там как-то стал расъедан? Северо-западный регион, ну, Ленинградская область, Москва, Донгейнер, СКФО, ЮФО, Мен, Приялзм, Новайн, Баша, Свал. Солой Кухлор, администрация Дабосу, исполнительный власть был, законодательный власть был сюда, депутатлар САУ аулардан, Ноғай аулардан салайдан да бар.
адамдарды орга да сөз сөйлөйдүлөр, сурау сурайдылар. Орда мага келип, бирге кошулуп, сал жерде да участвовать этебиз. Сөйлө яз адамдарды изилейбиз, кадровый резервге кошулак үчүн. Бизде эртең бурсун кетип сал иншалла. Башка адамдар да келмеге керек. Яз адамдар, энергичный адамдар. Орды салсак иншалла, сол заманда кылыбыз тас болок. Бирге болмой керек салыбызды. Иншалла бирге болсок салбай кулкарыз бирге этикпиз. Аялай айтса биздин районубуз эң алдыда болок биздин республикабызда. Сау болуңуз, биздин суроолорго туура жоопланыңызга бек ыраазымыз сизге. Сиздер ар заманда да арбатында алда кулугуңузда тек жогору жетимиздер сагынабыз көп кубанычтарды. Түнөмдөрдү Ставрополь крайынын Нефтекум кала округунун Новкус Артезиан аулунда эстеликтүү байрам узду. Ол Ногайдын үйү деп аталган Ногай тилин эм халк жаратуучулугун сүйүүчүлөрдүн клубун ашууга багышланды. Толук хабар Асан Наймановдун берүүндө. Казанларда сорпалар кайнайдылар азбарда. Эл ямага тыйылган байрам Новкус аулда. Але 15-ші өмірдің ортасында Эділ мен Яйық суларының арасында ноғайлар міллет болып кепленгендер. Сөйле заманда ноғайлар қыралымыздың 6 субъектінде яшайдылар. Орта өмірлерде ноғайларда саз алатылар культурасы бетінде күшті өрленген болған. Сол затақында белгілі нагаеветлерді өз ілмі құлықларында ашық беркіткендер. Сазсыз болса бір байрамды озбаған. Мысалыда ноғайда домбыра сазының тереңген терең кетітан тарихы айлақта сезіндіреді. 20-ші өмірді Юмагелді Кудайбердиев, Қайырбек Межитов, Якуп Оразгулов, Солтан Ахмет Язлыбаев, Эмтағыда көп басқалар күшлі домбырашылар болғандар. Олар домбыра алатында бұрынғы ноғай дестанларды арамастан ерлағандар. Тек өкінішкі соңғы заманарда халқымыздың өз тілінің асыл байлығын жоймаға тұр деген ызаланыларды бүгінлерде ие естіп керек боламыз. Халқымыз Аллаға шүкір үлкен тарихтық жолды өткен. Сол затақында түрлі региондардағы ноғай ауылдардың түзілген шақларды ашық беркітеділер. Айтпаға Ставрополь крайының Нефтекум қала округында сондай бұрынғы юртлар айлақ көп. Амаламадың құлығында Ставрополь крайының думасының депутаты Заурбек Шерпеев, Нефтекум қала округының маданият бөлігінің басшысы Ольга Круглова, Нефтекум қала округының советінің депутаты Ноғай Міллетімі автономиясының председателі Салих Бекмуратов, Нефтекум қала округының білімлендіру бөлігінің бас специалисті Джамиля Магомедова, тарих ілімлерінің кандидаты Арстан Үсенбаев, Новкус Артезиан ауылының яшаушылар мақұлығы ту бойынша юртлық бөлігінің басшысы Ренат Исимов ауыл яшаушылары қатынастылар. Ясларды керек үйретпе, оқытпа атар, үйретпе тұр, туған тілді оқыма атарық, туған тілімізді кітаптер шықпа атарықлары, кітаптер шықпа атар, журналлар, газеттер керек, бар жәтті, сөбі халқ, балалар сөмені бөтінде өзінің тілін үйренеті әңкейді. Сіз білесі, бүгінлерді біздің бөбелеріміз, кішкелеріміз ноғайша сөйлеп болмадылар. Сол керек оларды үйретпе тұрық. Оқысылар, школада керек әтпе, ноғай тілді препода әтпе, бұлай да көп оқысылар, ноғай журнал болсын, кітап болсын, оқыма атырға біз әтінлі. И, яшы көлір, аталары, баба, үйретпелер, өзінің бөбелерін үйретпе тұрқылар. Белгілі әлім Глазовтың Ставрополь М10 төгірік яғы Ставрополь атларда деген әлімілік құлығында сөйлігі Новкус Артезиан ауылы ақында бұлай деп язылған. Әлі 1862-63 жылдарда ноғайлар Новкус құйы өз өнінде Адырмамет байдың атыман Келақай деген атлы бірінші ауылды құрғанлар. 1904 жылда артезиан қалын қазылғанында Йортқан Новкус артезиан деп атағанлар. Әуелде мұнда ноғай ырулары көшіп қонып яшау сүргенлер. Әр келген қонақ сол күн ноғай үйге өрленуді, туған тілімізді балаларға үйретуді сағынды. Йылдан йылға ноғай тілінде сөйлейтін адамдардың саны азайып баратағаны әлбетте йылғандар бір ауыздан бекіттілер. Сол затларды еске ала келіп, Новкус Артезиан ауылының Ясикон яшаушыларының бірісі Ажахмет Ақай Үсенбаев йұрттан ноғайдың үйі деп аталған туған тілді ем халқ яратушылығын сүйушілердің клубын ашу ақында ойға келген. Айтайық, сосы меканды ярастыруға кеше күндіздеме өз замандарыма санаспай, ауыл қысқаяқлары Аида Мухамбетова, Румия Исхакова, Зульфира Азизова, Мадина Алибаева, Залина Мамутова, Патмахан Стамбулова, Райсалат Байрамалиева, Роксана Алибекова, Марина Абдулкеримова өз үлістерін кіргізкендер. Олардың алдында біз басымызды төмен иеміз. Аперім сізге қатын бекелер. Бекті күйезленемін, бекті өктім сеймін. Ондай клублар ашпа керек әрбір ауылда да. Уроклар жүргізілмейді,
сондай клублар сама болмаа керек. Бу байрам етілген бізім бек бай тілімізге балар өзін тілін мұтпасын деп, өзін тарихын мұтпасын деп, бек разылын білдірім келеді кім қол салған бұзатқа, қолымын, сөзімін бек сүйінеміз, бұны зат ашылған бізі районда. Сол күн байрам мен бәрісінде Нефтекум қала округының Ноғай Мүллет Маданият Атонимесінің председателі Саликбек Муратов құтлады, ем ақша сауғасын берді. Салик Касамбич Ноғайдың үйін ұйғынлаушыларға разылығын айта келіп, алдыда өрленіп барғанын сағынды. Амаламаның барысында өнершілер Равила Блезов, Аида Мухамбетова, Самира Мухамбетова өз ерлерімен, әмбиулерімен иылғанлардың үйреклеріне еттілер. Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айпан. Ызында бәрісінде Ноғай үйдің ішіндегі дастарханға шақырып, тиесілі сыйладылар. Туған тіліміздің келейіктегісі әлбетте тек біздің қолымызда. Біз Новкус артезиан ауыл яшаушыларының сосы клубтың ашылуыма құтлаймыз, емалдыда сосындай мәдениет отанлары Ноғайлар тыпақласы яшайтан бәр дәрегенлерді ашылғанларын сағынамыз. Асан Найманов, Даниил Исакаев. Яңларда Черкес қаласында ойна театр деп аталынып, әдеттегі фестиваль конкурсы өз құлығын тамамлады. Онда Ноғай район орталығының мәдениет үйінің толқын балалар театрының көбі қатнасып, сыйлы екінші орында алып қайтты. Айтайық, сосы театрлық көп район республикалық емсаулай россиялық өлшемлерінде озатаған түрлі сынау конкурсларында дайымда барғылы орынларды алып тұрадылар. Әлбетте сол етімісілерде театрдың етекшісі Наталья Ермошинадың үлісі айлақты икон. Театральный кружок «Волна», детский. Толқын балалар театр кружогын мен 2002 жылда түзгенмен. Соңы 3 жылдың ішінде тек жоғары орындарды алып барамыз. Ең игі көрсетулерді әзірлеуді тек алдыдамыз. 3 года мы держим высокую планку. Это лучшие постановки, это лучшие актерские работы. В том числе и вот в этом году эту лучшую актерскую работу заслужил весь коллектив. С нашей постановкой на военно-патриотическую тему по рассказу Льва Косиля «У классной доски». Собственно, можно сказать, что этот год – год педагога и наставника. Это год вообще патриотического, скажем так, пробуждения всего народа. И с другой стороны, еще есть такой мотив антитеррора. Вот это три такие составляющие, которые обозначала наша постановка, наше выступление. Это была тема военная 41-45 года. Все ребята сыграли как один. Я очень рада, что они понимают и тему, понимают и задачу, которую перед ними ставишь, и они стремятся к новым достижениям. Многие ребята уже не первый год участвуют в этом коллективе, побывали и на всероссийских, на международном конкурсе, и они мечтают покорять новые вершины. Ноғай район мектеплерінде оқуға өнершілікке ұмтылысы балалар астулар. Солардың бірісі Икон Халқ ауыл мектебінің 6-шы класының оқушысы Имран Унаджев, М5-шы класының оқушысы Малика Найманова боладылар. Ер бала пластилиннен түрлі айуанларды, януарларды өз қолларымен болдырады. Малика болса, дүнияға қарысын өз суретлерінде ашықлайды. Мен Ноғай тілдем адабиат үйрістемен со балаларда. Бізім тіліміз бек бай, ярас қотыл. Сонан себеп, біз балаларды сөйлеу үйретеміз. Мен сол балаларды оқытамын 5-ші класстан. Бізде кітабымыз басқанада халық ауызнама яратушылығынан. Халық ауызнама яратушылығын оқыған заманда біз оқимыз ертегілерді. Ертегілерді оқыған заманда сөйлеуі балалар мен айуанлардың, құсылардың атларын білмейді. Сонан себеп, біз солардың атларын айтамыз, оларға да айттырамыз, дептерлеріне яздырамыз.
сөйтіп олар оны үйренеділер. Соңында яраған айванларды нелерді олар суретлейділер, сол затпан бек қызықсынадылар. Мына балаларда сол затпан карлемен сүйеділер. Соңында сол нелерді, айванларды олар технология дерсілерді де ясайдылар. Балалар еткен құлықларын еберелер түрлі конкурсларға. Немаметекей журналға да еберелер. Сонда орына салар, олар она бек зауқланадылар. Енді бек еткілер келіп шалсадылар. Біздің мектепте бек көп сұлыплы балалар бар. Олардың ішінде, міне, бұғын сіз айтқандай, Унаджев Имран. Мен оны, балады 5-ші класстан оқытамын. 5-ші класқа кейінейім, көрдім баладың сұлыбын. Бек ярасып суретлейді. Сөйтіп те, и қолыман ясайды. Имрандың сол бір класты ағасы да оқиды. О да Имрандай етіп ярасып суретлейді. Мектебімізде көп конкурслар озады. Бір конкурс Имранда қалдырмайды. Көтере конкурсларды да мектепте озатаған конкурслардың біреуінде қалдырмай Имран қатынасады. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру соң беруімізді күн яқшы болсын республика деген телекөрсету барырақ. Аманшылықпан қалыңыз. Көкікайының 10-ында Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас бұлытлы. Шеркес қаласында күндіз ауа 14 градус, кеше етеу. Ноғай районында күн аралас, ямғыр, күндіз 15 градус, кеше 8.